Алматыдағы атышабыс кезінде қайтыс болған полиция қызметкерлерімен бүгін халық қоштасты. 42 жастағы Аянғалиев пен отставкадағы полиция подполковника Ғани Нұриманов Алматы қаласының кеңіс азиратына жерленді. Ал қыршын кеткен Мақсат Сәлімбаев пен Бауыржан Нұрмахамбетов өздерінің туған ауылдарында жер қойнына тапсырылды. Балуан шолағатындағы спорт кешені. Қаза болғандарды ақтық сапарға аттандыруға халық көп жиналды. Әріптестері, достары және өзгеде алматылықтар келіп, марқұмдардың рухына тағзым етті. Қаза болғандарға өзінің көңілін айтып, қолдау тілегін білдірген елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес, марқұмдардың отбасылары мен жарақат алғандарға жан-жақты көмек көрсетілуде. Полиция подполковнигі Ғани Нұримановтың зейнетке шыққанына 8 ай болған. Сол күні ажал айдап, полиция бөлімшесіне әріптестерінің амандығын сұрай келген екен. Арыстың азаматы, отбасындағы адал ұл, бүгін арамыздан бақилық сапарға аттанып бара жатыр. Ал 42 жастағы Аянғалиев мемлекеттік кіріс департаментінің алдында қандыол қылмыскерді 4 жерінен жаралаған. Өзгелердің өмірі үшін өз жанын құрбан еткен азаматқа туған ауылы Бақалыдан бір уыс қана топырақ бұйырды. Нағыз қазақтың батыры, нағыз елін жұртын қорғайтын азаматтар осы аяндай болу керек. Құйын секілді болып жеткен суыт хабар Мақсат Сәлімбаевтың да ата-анасын есеңгіретіп жіберді. Мақсат туған ауылы Қарағыстаққа жерленді. Күзде 25-ке толар еді. Артында құлыным деп көз жасын төккен анасы, қайғыдан қан жұтқан әкесі, жоқтау айтқан жары мен кішкентай қызы қалды. Марқұмның отбасына көмек ретінде Алматы облысының әкімдігі 2 бөлмелі пәтер берді. Ешкімнің басына бұндай ауыр қайғы бермесін. Алдында Ақтөбе деген естігенде өзіміз де қайғырып едік. Обал болды мына шешесіне боздап деп. Енді сол үшін де өз балам болғанда да жүрегіміз жарылып кетеді. Қаралы жиын Қордай ауылында да өтті. Полиция капитаны Бауыржан Нұрмахамбетовті жерлестері соңғы сапарға шығарып салды. Бауыржан Мәлігұлы ішкі істер органдарында 2011 жылдан бері жұмыс істеп келген. Артында бір қызы қалды. Ал кеше ауруханада қайтыс болған Тимур Бегасыловты жерлеу рәсімі ертең Еңбекші Қазақ ауданының Бөлек ауылында өтеді. Ұлан Нарынбек, Алмас Сәдуақас, Кауһар Омарбек, 24 KZ.